Польша 2014 жылы Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына мүше атанатынына сенімді. Бұл туралы экономикалық ынтымақтастық жөніндегі Қазақстан-Польша үкіметаралық комиссиясының отырысында Польшаның экономикалық ынтымақтастық жөніндегі министрі Януш Пехвачинский мәлімдеді. Оның айтуынша, Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымға өтуі елдер арасындағы тауар айналымы мен инвестиция көлемінің артуына ықпал етеді. Атап айтар болсақ, өткен жылдың қорытындысы бойынша Қазақстан мен Польшаның арасындағы тауар айналымы 2,1 миллиард ақш долларына жеткен. Алдағы ынтымақтастық үшін перспективасы мол бағыттар ретінде машина жасау, энергетика, қорғаныс және тау-кен өнеркәсібі, көлік және логистика салалары аталып отыр. Сонымен қатар отырыс аясында Қазақстан жағы Экспо 2017 халықаралық көрмесіне дайындық бағдарламасын таныстырды. Поляк компаниялары көрмеге қатысуға үлкен қызығушылық танытты. Отырыстың қорытындысы бойынша тауар айналымы мен өзара инвестициялар көлемін арттыруға бағытталған хаттамаға қол қойылды. Сондай-ақ тараптар білім, стандарттау және ветеринария салаларындағы ынтымақтастық туралы үкіметаралық келісімдерге қол қоюға әзір екендіктерін мәлім етті. Экспо 2017 Польшаның Қазақстанға алдыңғы қатарлы мемлекет ретінде қарайтынын дәлелдейді. Польша үшін 5 басымдықты ел ретінде таңдап алынған мемлекеттердің арасында Қазақстанның бар екенін еске салғым келеді. Сол себепті Экспо 2017 бір жағынан біздің Қазақстанмен көп жылдық ынтымақтастығымызды тереңдете түсірсе, екіншіден Польша экономикасының жақсы жағынан таныстыруға, біздің қабілетімізді көрсетуге зор мүмкіндік болып отыр. Осылайша бұл біздің келешектегі дамуымызға тың серпін береді. Поляк компанияларын Экспо 2017 көрмесін өткізуге белсенді қатысуға, құрылыс жұмыстарына қатысуға жаңа технологиялар енгізуге шақырдық. Бұл екі тарап үшін де қызықты деп ойлаймын. Дауыс беру кезінде Экспоның Қазақстанда өткізілуін қолдаған үшін Януш Пехвачинскийге және поляк халқына алғыс айтамын.